Малайзияның аэропортынан сәлем. Негізі Алматыдан бастап түсіру керек болғанбыз, достар. Маған Алматыда қарбалас болып жүр, ұмытып кеттік. Енді Малайзияның аэропортынан бірақ шығып тұрмыз. Алла бұйырса, күшті-күшті жерлерден күшті-күшті влог күтіңіздер бұйырса. Осы балаларсыз чисто әкесі екеуміз ғана шығып кеттік. Иншалла бір 3 елді аралап қайтамыз деген ниеттеміз. Сол үшін бізбен бірге болыңыздар. Рахмет, Күшті күшті заттарды көрсететін боламыз. Қазір Малайзия. Достар, welcome to Malaysia деп кеп қалдық. Регистрацияда ма? 1 сағат тұрдық қой, 1 сағат. Күтіп алып тұрғанда біз қазір енді такси шақырамыз. Потому что біз своим ходом келдік. Адам деген көп. Достар, міне біз өзіміздің отельге келдік. Біздің отеліміз қандай екен? Болады екен. Іші нормальный екен. Ресепшн мынау екен. Достар, в общем, мынау Малайзияның ақшасы екен. Мынандай фиолетовый болады екен. Мынау үшін 100. Әртүрлі екен. Ақшалар еще пленка сияқты екен. Мынандай екен. Мынандай екен. Әртүрлі. Осындай болады екен. Бұл не деген? Бір бәле, в общем, оқи алмадым. В общем, міне достар, біздің номер. Кірдік. Типа апартамент сияқты екен, осылай қол жуатын, тамақ ішетін жері бар. Фильтрлі суы бар. Мына жақ не, дәретхана, душ. Мына жақта вид мынандай екен, типа мынау Twin Tower дейді ғой, егіздердің несіне қараған несі екен. Мына жерге мынандай төсек салып қойыпты. Мына жерде мынандай төсек. Мынау вышкамен мынаның жағы екен типа. Бұйырса 3 түн осы жерде болатын боламыз. Мына кондёрді келе салып қосып қойдық. Ыстық. Ауа райы бұлт болып тұрғанымен влажный, қатты ыстық. Сол, Алла бұйырса кешке мына неге барамыз? Егіздерге барамыз. Достар, в общем, біз кеттік, заттарымызды тастадық. Бұл жақта бар ғой. Әшейін осы қонақ үйге жатсаң да затың тұрса ақыл екен. Барлық затымызды 12 рингитке тастап кеттік. 12 рингиттің примерно 1600 теңге. Сөйтіп осы составпен енді завтракке шықтық. Завтракке барып келеміз. Достар, в общем, Twin Tower'ге келдік. Twin Tower деген жаңағы егіздердің ғимараты ғой, бірдей болып тұратын ше, екі егіз ғимарат. Сол жерге келдік қазір. Осылай киініп, аппақ болып, қазір ана суретке түсеміз, әдемі. Суреттер күтіңіздер. Қазір бірінші тамаққа барып жатырық. Шаршап өліп ұйықтап қалыппыз. Негізі 6-да шығайық дегенбіз, оған 7:30-да бірақ шықтық қой. Шаршап сілеміз, қатып қалған ғой. Бәрі ұйықтамаған, 8 сағат самолет. Сонымен әйтеуір шүкір аман есен келдік қой деп бассейннің сазайын бердік бүгін. Енді қазір сол Twin Tower'дың несі мол ғой кәдімгі. Сурия мол деп ма? Сондай екен, в общем. Соған барамыз. Соның ішінде тамаққа жатырық, тамаққа. Енді жаңағы егіздердің ғимаратының асты. Көрейікші төбесін. Мынандай екен төбесі, қараңыздар. Мынандай екен. Ана этажға дейін бар екен. Иә, міне. Versace, Dior, Miniso, Prada, Liner, барлық брендтер бар. Күшті. Мына жақ мынандай. Мына ортасы ғой жаңа егіздердің ғимаратының, наверное. Міне, мынау гид екен. В общем, әрең мына фудкортын таптық. Мынандай бірдеңе жесек па деп тұрмыз. Әртүрлі заттар бар екен, типа Қазақстанда Хого сияқты. Мындай, мынандай, мындай. Типа өзің жинайды екенсің, иә, мынаны былай қылып. Мынандайлар. Наннарын да жей береді ғой. Жаны кіріп жейді ғой десең. Міне, мынандайлар бар екен. Мынау не екен, е? Креветки екен. Қараңыздаршы, күшті. Мына қараңыздар. Приятно. В общем, мынандай жер екен. Йонг Тауфуд деген ба сондай. Достар, в общем, мен таңдап бердім, мынандай заттар алдым. Қазір енді соны пісірейін деп жатыр. Пісіріп береді. Мына жерде мына соустар бар, өзің қосып аласың. Достар, в общем, не екен дайындап жатыр. Не кола екен. Me? Yes. Мына қараңыздар, достар. Дәу екен. Міне, достар, әркім әртүрлі тамақ алды. Мына кісі мынандай стейк, мына кісі мынандай мифан, мифан, мынандай. Достар, в общем, тамақ ішіп шықтық. Енді қазір егіздердің ғимаратына барып, суретке түсуге шығып жатырмыз. 2-3 адам жоқ. Біз 6 адам болып келгенбіз. Сол 2-3 адам жоқ. Соны күтіп тұрмыз. Жаңа ішкен тамағым күшті болды, тұмауыма прям жетті ғой, жететін жеріне ше. Сол енді қазір егіздерге шығамыз. Еще бұл жақта да қандай не бар екен, поющий фонтан бар ғой, поющий, танцующий Дубайда сияқты. Соған барамыз бұйырса. Сонымен сөйтіп сіздерге бір күндік Малайзиядағы влог деп шығаратын боламын. Сосын Алла қаласа, ары қарай тағы да ертең тағы да басқа локацияларға барамыз. Соның бәрін шығарып отырамын бұйырса. Бізбен бірге болыңыздар. Достар, бүгінгі менің лугым осындай. Тойға киген ақ көйлегім, ақ орамал, и аяғымда ақ тапочка, шалбар. В общем, осылай шықты. Басыма ақ су, емді кие салдым. Примерно көрініп тұр ғой, иә? Достар, біз міне мынадан шығып қайттық, сағат 11:30. Кофелер бәрі в основном жабылды. Кешкі әдемі Куала-Лумпур қалампырдың кешімен қайтып бара жатырмыз. Мынандай бір-бір су ішіп, мына жақтан тамақ ішіп алдық. Сөйтіп мына жерде ойбой суретке түстік енді. Неше түрлі суретке түстік. Енді осылай қайтып бара жатырмыз. Әдемі қызыл жасыл майда-майда суреттермен. Кемпір шал болған кезде махаббаттасып, жас кезімізде болмаған нәрселерді қайтадан болғызып, романтикалық деп бала шағаның бәрін тастап қойып кеткенбіз ғой. Иә. Алла Кім берсін. айтар бізде қалың бала шағалары бар адам. 5 баласы бар деп па? 5 баланы әжесімен сіңліме тастап кеттік екеуміз ғана. Өйстіп қол ұстасып махаббат бұл. Сол достар, бүгінгі күн осымен тамам.